Армысыз агайын, бул Ел Тирегі партиясының YouTube арнасы, мен Думан Мухаммедкәрім. Оппозиция деген кейінгі күндері билікті кәдімгідей алаңдата бастады. Оппозиция деп атайтын олардың өздері бізді. Негізі Шынтуайтына келгенде оппозиция болғанда біздің ойымыз әрине қисық емес. Мәселе біз олардың қисық қылықтарын көріп қойып, соны ашық айтып жүрміз. Ашық айтқанымыз сол ел-елден, жер-жерден ағайын біздің партияның YouTube арнасын іздеп келіп өзінің өздерін айтып жатыр. Бүгін бізге қонаққа келді, сонау Түркістан облысынан ат терлетіп келген екен, Ғалымжан Ибрагимов деген ағамыз. Ал енді ғалеке, қош келдіңіз. Әлгінде өзіңіз айттыңыз, мына жер мәселесіне келген кезде Түркістан облысында атқамінерлер ойына келген істеп жатыр. Тіпті молаға бөлінген жерлерге дейін сатып жатыр дейсің. Сонда олардың арандары ашылғаны соншалық, тірілерден де өлілерінен қорықпайтын болған ба? Иә, сондай. Қазіргі таңда менің келу себебім бір Алатау округі ғана емес, Төле би ауданының шұрайлы жерлерін тау төңірегінде болғандықтан, демалыс аймағына өте лайықты болғандықтан 2006 жылдары біз жаңа жайылым жерлердің барлығы сақ-қоз қалқоздарда еңбек істеген жерлерімізді бөліп пай үлесімізге алған жерлерімізді қарап жаңағы мал жаяйық десек біреуге 3 гектар, біреуге 1 гектар, біреуге 50 соттық. Ол жерлердің барлығын біз бөліп алып жайып, малдарымызды бір-біріне өткізбестен, бір-бірімізді ататын жағдайға жеткізбестен, жаңа пай үлесімізге бір сақ-қозда істеген әке-шешеміздің, аталарымыздың, өзіміздің еңбек пай үлесімізге тиген жерлерді, егістігін бөліп алдық, суғармалысын бөліп алдық, жайылымын ортаға қалдырдық. Сөйтіп, ортақ жайылым қыламыз деп, аудан бойынша шешілді бұл мәселе. Сөйтіп қалған жерлерімізді, сатылғаннан қалған жерлерімізді жаңағы, әркімнің өзінің жері болғаннан кейін сатады, келіседі, демалыс орындарына сатамай, ол өзінің қой. Ал енді қалған жерлерімізді біріктіріп, мысалы 7500 жайылым жері болатын болса Алатау округінде, 1998 жылда Совет өкіметі тарқағаннан кейін 2,5 гектар жер сатылып кеткен. Содан қазіргі таңда сол 2005 жылғы қазір құжаттарға сүйеніп отырып, 2005 жылы бізде қалған ауыл әкімшілігімен жер маманын, аудан әкімшілік жер қатынастар бөлімімен, кадастрмен өлшегенде 5000 гектар жер болған Алатау ауыл округінде. Сол 5000 гектар жердің жаңағы біз карта жобасын сызып, ауданның жер қатынастар бөлімі меңгерушісі Мәмбетқұл Салқан деген жігітке жібереміз. Мұны ол өтірік болмасын, мұны құжат. Мынау 5000 гектар жердің картасы. Мынау ауыл әкімінің печаты, мынау жерде мұны көрініп тұр мынау. Мынау ауыл ауданы ауыл СТК селолық тұтыну кооперативі құрылған аудан бойынша. Солардың мына 9 карта жобасы. Жаңағылардың барлығы карта жобалары. Енді қысқасын айтқан кезде олар бұл жерлерді енді жекеменшікке сатып жатыр ма? Иә, енді мен нақты айтайын болсам, бұл жайылым жерлерді біз өз пайыл өсімізге тиген соң, бұны ортақ жайылым істеп беріңіздер, біз бөлік-бөлік бір-бірімізді қырылысатын жағдайымыз жоқ, деп ауданның қорына өткізіп, өз еркімізбен. Осыны бір селолық тұтыну кооператив деген заңға, 2005 жылғы заңға сәйкес, біз осыны жаңағы шешім шығарып беріңіздер. Ол менікі де болмасын, досымдікі де болмасын, ауылдасымдікі болмасын, мемлекеттің қорында тұрсын. Сөйтіп бізге жаңа шешім шығарып, сатылмайтын, бөлінбейтін қылып ортақ мал шығатын жайылым қылып беріңіздер дейміз жаңа. Ол жер ауыл болып. Сөйтіп олар жаңағы біздің уәждерімізді мақұлдап, жаңағы әр елді мекеннен бұрынғанау бір бес қой, бір сиыр менен жаңағы селоның ауылдың төңірегіндегі жерлерді сар жолақ дегенді одан ары қарай жаңағы саққоздың малдары жайылатын, атар-атар қойлары жайылатын жерлердің барлығын өлшеп, қалған жерлерді өлшеп, жаңағы кеткеннен қалған жерлерді есептеп. Сонда жаңағы ауданның қорына алып, содан бізге шешім шығарып, өзімізге қайтарып беретін болған. Алайда, мына карта жауы бойынша 5000 гектар жер болатын болса, соның 800 гектарын бізге айтпастан, біздің пай үлесіміз ғой ол. Айтпастан ауданның қорына қалдырып,
4094 гектар жерге шешим чыгарып берет. Сол 2006 жылы Мухит Алиев деген ауданын акимы. 800 гектар жер жаңагы сууга жагылы, шурайлы жаңа демалыс орны болады, жолго жакындау жерлерден бир көлүк деген жаңа демалыс аймагы бар. Таусамал деген, Ак мешит деген жакшы жерлерин алып калып, жаңагы жерлерди биздин сыртымыздан, мүшөлөрдүн сыртынан анау сейфтеги Akimşirte turgan kadastr turgan kadastr dahmetin misal kadastr bolsa biri bizge berse biri akimşirte turat. Sol kadastrda alıp kimde kanca yer var? Son alıp sonun sırtından ol bilmeydi ol azamat. Ya ya tutmuştu. Sonun sırtından notaristlerge barıp senim kat alıp ötürk senim kat. Ol bir sonun sırtından istilen senim kat. Sonmadan kelisip sol senim kat ben avdan akimşirine kelip yerdi vukupat edet. Çeşim çıkartıp. Ben sizde dürüst sünüp atım da, kıskasını aytkan, ağıldağ ağayın jin aldı da, özünün jerin əkimdikke senip tapsırdı, əkimdik barlıq jer, barlıqlarınızdı sizlerdi bu jerde. Bılayşı aytkanda, lahtırıp, atlarınızdan, kujattar jasap, ol jerde şöp şügün jaqsı jerlerin bölün alıp, jekemenşikke satıp jerde. Jañağı, mısalğa, jañağı, жайылым жерге биз ортак өткүзсү келген кийин ортак жайылым болмай ма? Ортак жайылымдарды Казакстан Республикасынын 26-бабынын 3-чү тармагында айтат. Жер кодексинин жайылым ортак жайылым жерлер сатылмасын дейди. Олар жаңагын алып калып саткан биздин сыртымыздан. Ал олардын акимдиктин жаңагы жерлерди сатканына накты далилимиз бар. Накты далилимиз бар. Сол кезде кім сатып алды ол жерди? Ол жерди жаңагы мынау Таусамал деген бізде үлкен демалыс аймағы бар. Сол жерде Таусамалының басшылары сатып алған кәсіпкерлер жаңағы жылыжни база. Одан кейін мына бізде Изюми деген фирма бар. Ол Бүргөлік жақта. Жаңағы Қосағаш қорған Алатаудың ортасында Изюми деген фирма бар Бүргөлікпен. Олар 80 гектар жер алған. Одан мына Ақмешітте бір өзбек ағайын Рахым деген 100 гектар жер алған. В общем 1200 гектар жердің жаңа дәлелді қағазы бар менде. Мысалға 2016 жылдан бастап, мысалға жаңа 4094-ті сіз оқыдыңыз ғой. Иә. Мысалға біздің карта ұсынған картада ұсынған 5000 гектар деп көрсетіп тұрмыз. Біз берген. Қалайда бұл аудан әкімінің орынбасары жер қатынастар Мәмбетқұлдың печаты жоқ. Ол неге печат баспады? Мына жерде мысалға 1800 гектар жер деп тұр мына жерде. Иә. Мына жерде мына. Ал бұл жерде қазір бізде 1000 гектар жер бар. 800 гектарға кетіп қалды. Мына жерде 4080 жаңағы мына 550 гектар жерде болса, бұл жерде 70, бұл жерде 100 гектар жаңағы 100 гектарда жер жоқ. Түсінікті. Енді бұлар жері жақсы. Сөзіңізге сендік. Мына құжаттарға да сендік. Жерді алып әкімдіктер сатып жіберген екен. Енді сіз қандай амал қолдандыңыздар? Ауыл тұрғындары облыс әкімдігіне, республика көлеміндегі министрлікке. Енді 2015 жылы менің алдымдағы азаматтар біраз құжаттар алған. 2013 жылы 12 жылдары бұлар жерді 2006 мен 2011-ге дейін бұлар сата берген ғой. Қосақтың үстіне қосақты істей берген. Мынандай қосақ. Жақсы, сіздердің амалдарыңыз. Енді мен 2015 жылы аудан прокуратурасына, ауданның жаңағы әкімшілігіне арыздандым. Ел болып арыздандық. Бұл арыздардың дәлелді қағаздар бар. Жаңағы ауданның прокуроры, сол кезде Елшібаев Қанат деген мырза, ауданның әкімшілігіне, сол кездегі әкімі Әуелхан Тұрғынбеков деген мырза, ол кісі қазір облыс әкімінің орынбасары болып отыр. Ал сол кісіге жаңа хат жолдаған. Сонымен ауданда, облыста немесе республикада біреулерге арыздандыңыз? Ауданның прокуратурасына арыздандым Елшібаев мырзаға. Ауданның жаңағы әкімшілігіне арыздандық. Облыс әкімшілік ешқандай нәтиже жоқ. Ауданның прокуратурасы Елшібаев мырза сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігіне аудан аралыққа жіберген. Олар тәртіптік шешім қылмыстық істі қозғаудың орнына әшейін жай тәртіптік шара көріңіз деп ауылдардың әкімшілігіне ұсыныс бере саған. Ол дәлелді қағаз бар. Ал ауданның прокуратурасы жер инспекциясына берген. Жер инспекциясы сол кезде Панзарбек деген мырза арнайы дәлелді қағазым бар. Сонымен 1200 гектар жер заңсыз алынып қалып өз азаматтарына табысталды деген 2013 жылы. Соның основания соны неге алып ауданның прокуроры
ауданның әкімі сол кезде Әуелхан Тұрғынбеков деген мырзаға ұсыныс берген, осыны орнына қойып беріңіз деп. Ол ешқандай ол ұсыныс орындалмады. Сонан соң мен Төлеби ауданының жаңағы Алатау облыстық округінің игілік бірлестігінің кооперативінің атынан облыстық кәсіпкерлер палатасына жүгіндім. Ол кезде Жамбыл, Қызылорда, Шымкент, Жамбыл, Қызылорда, Оңтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлер палатасының жаңағы үстінен бақылаушысы кім? Ол кісі Оразалиев Қалдан Молдияровш деген жаңағы кісі болатын. Сол кісіге обращение жасадым. Ол кісі Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа хат жолдауды маған ұсыныс берді, көмек берді осындай. Одан жаңағы Генеральный прокуратураға, одан жаңағы жер қатынастар құрылыс жөніндегі басқармасына Қазақстан Республикасы. Сіз жаздыңыз ба? Жаздым. Жаздым қағаз. Жауап келді ме? Жауап. Олардың жауаптары жаңағы жер инспекциясының мынау жаңағы құрылыс және жер министрлігінен келген қат бар. Ол қат жаңағы действительно осындай нәрсе болған. Жаңағы аудан көлемінде заң бұзушылық бар екені 1200 гектар жер алынып, жаңағы соның негізінде ауданның прокуроры ауданның әкімшілігіне мына заңсызды бұзу жөнінде ұсыныс берілген деген. Сол бойынша сіздерге біз ары қарай сол прокуратура айланысу керек бұл тірлікпен деді. Болды. Қысқасы жылы жатты, бірақ нәтиже жоқ, нәтиже жоқ, нәтиже жоқ. Ал қазір ауданды кім басқарып отыр? Облыс әкіміне шықтыңыз ба? Облыс әкіміне ол кезде Жансейіт Түймебаев мырза. Оның алдында жаңа біз айтпақшыдай жаңа ғана президентке жазған қағаз президент аппаратынан Назарбаев мырзадан облыстың әкімшілігіне Атамқұловқа келген болатын. Атамқұлов жер инспекциясына жолдап, ол жаңағы жер инспекциясының бастығын сол жерде Әлібеков деген мырзаны ауыстырып шамасы келгенше тірлік істеді. Ол соңымен ол кісі Атамқұловта біраз уақыттан кейін ауысып кетті. Ол тірлік сол күйі қалып кетті. Ал соңыменен жаңағы бірнеше жаңа шаруалардың сыртынан істеген құжаттар бойынша қылмыстық істер қозғалды. Алайда сол дәлелдемелерін бәрін көре отырып олар сыртымыздан документ істеліп біз білмейміз бұндай жерімізді ортаға өткізіп қойғанбыз десе де түсініктеме жазып берсе де жоқ соларды кінәлі деп сендер өздерің сатқансыңдар деп оларды кінәға алып ақырында ол жерді ауданның қорына алып қойды. Кооперативтің құрамығын емес ауданның қорында алып қойды. Енді сол жерлерді қайтадан мораторий бітсе аналарға ақшасын алып қойған ғой, қайтарып соларға бер деген әңгіме болып жатыр маған. Мен қалай беремін ол кооперативтің жерін оларға? Жер инспекциясының қорытындысы тұрса, прокурордың ұсынысы тұрса, болмаған соң біз жақын арада сонымен облыстың прокуратурасына шағымдандық. Республиканың прокурорының сол 2016 берген жылы жазған арызында, арызыма келген жауабы бар. Ол кісілер айтады, сол кездегі жаңағы генеральный прокурор, бас прокурор, сіз екінші рет маған арыздану үшін облыс прокурорының жауабын алып келуіңіз керек дейді. Сол облыстың прокурорына алып келу үшін мен бірнеше рет облыс прокурорына бардым. Облыс прокурорынан Әбдіріп мырза ол кісі мені уәжімді тыңдап қайталап жер инспекциясына тапсырма берді. Дәлелді қылмыстық істердің аясында. Бірақ алайда ол қорытынды мынау қанша жылдан кейін былтыр ғана алдық біз. Былтыр ғана алдық. Былтыр ғана алдық. Ол алған қорытындымыздың негізінде біздің сыртымыздан жалған бір орталық шеберханамыз сатылып кеткен көз алдымызда. Оны ауданның сотынан өтіп кетті. Ауылдың әкімі 5-6 ақсақалдарды сынап, бұл жерде орталық шеберхана болмаған деп сотқа ұсыныс жасаған, сот бізді қатыстырмас жер инспекциясымен. Сыртымыздан аналарға шешім шығарып берген. Ал біз сөйтіп апелляцияға бердік, бергіздік жаңа жер инспекциясына. Жер инспекциясымен кәсіпкерлік палатасы арқылы біз соның дәлелді құжаттарымызды қайтып ұтып алдық. Енді ол республикаға жазып жатыр. Қазір енді бүгін Астанаға келген мен келген мақсатым мен мынау бірінші мақсатым мынау жер комиссиясына мені қатыстырса екен деймін. Қатыстырып мен бір өзім келіп тұрған жоқпын. Төлеби ауданының 10 шақты кооперативінің атынан мен сияқты
neler var, problemalar var. Onun dalili mına arız. Onun dalili arız. Sizdin maksat sol jer komissiyasının otursuna gana katısıp, katısıp, sünükeyim barıp, na, jağağıda, menin özümnün dalildi kuşatlarımdı Toğjanıp, Ералы Мырзаға ұсынып, Тоғжанов Ералы Мырза арқылы Қазақстан Республикасының президентіне жеткізсе, бас прокурорға жеткізсе, жаңағы қылмыстық ұлттық қауіпсіздігіне жеткізсе, одан қалса жаңағы ұлттық мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы осы жақтан біз арнайы топ құрып, спецпрокуратура дейді ғой. Сол өйткені бұл жерде Түркістан бұл істеген ауданда істелген нәрсе Түркістан облысында барлық жерде бар деп ойлаймын. Үйткені біз жақынарда кәсіпкерлік палатасына отырыс жасалды. Ол жерде үлкен мәселе бар екенін қадап айтты ол жердегі кісілер. Енді оған мына дәлелді қағаздарда болса отырыста артылған. Бірақ та жер комиссиясының отырысына Түркістан немесе басқа да ауыл аймақтардан келген азамат түгіл осы Елорданың өзінде отырған азаматтар кіре алмай жатыр. Мына Елтірегі партиясынан бірнеше белсенді барып, есігінің алдында сүмірейіп қайтқан кездер болды. Оған кіре алмайсыз. Енді сіздің болашақтағы қадамдарыңыз қандай? Мына жердің сатылғанына қатысты дәлелім бар деп отырсыз. Енді ауыл сізған жалғыз көтерушісі осы мәселе? Жоқ, аудан бойынша. Ағайындар бар ма? Ауданнан мына аудан бойынша 10 14 округ болатын болса, 10 округ арыз жазып мен қолыма ұстатып отырмын. Мына қағаздың барлығын маған беріп отыр. Мына жер жаңағы кадастрдың несі кәсіпкерлік палатасындағы анық анықтама. Осы анықтамада сіздерге мен келешекте жаңағы видео материалдарды да жіберемін. Біздің Айғақ телеарнасынан көрсетілген, Шымкент телеарнасынан көрсетілген, жүздің біздің YouTube каналдарда көрсетілген нелердің барлығын жіберемін. Мынау аудан бойынша алынған шаруалардың маған жіберген аманаты. Ондаған азамат бар. Алданып отырған. Алданып отырған. Ал әлгінде аудан бойынша алданып отыр. Аудан бойынша. Әлгінде бір сөзіңізді айттыңыз сіз, олар жаңағы молаға бөлінген жерлерді сатып жатыр. Біздің мысалға бұл жерлерде біздің қазақта ескі мазараттар болады. Оны біз әулие тұтамыз. Өйткені біздің ата-бабамыз қазақ пен басқыншылық кездері болған, жаугершілік кездері болған, қазақ пен жоңғар соғысқан кездегілер сол жаңағы әулет тұтқан жерлерімізді жайылым жерінде қалып кеткен, жайылым болып қалып кеткен. Оны мемлекет госактар істелмеген. Сол жерлерімізді бұлар жайылым есебінде құжаттарды жаңағы өз мақсаттарын өзгертіп, негізсіз мақсаттарын өзгертіп, жер учаскесі қылып сатқан. Яғни көне бейіт, мазарлар жерлердің түгелін жермен жексен етіп сатып жүрген. Сатып жіберген. Аруақтан қорықпайды. Аруақтан қорықпайды. Мен қазір осы мәселені басығасына алып айналысып жүрген адамдар бар ма өзі ауданда? Аудан әкімі кім? Аудан әкімінің орынбасары кім? Және оны сатып жіберген кім? Нақты кімнен көріп отырсыз? Енді бұл 2006 жылдан бастап біз олар аманат қып өзіміздің әке шешеміз өзіміз қызмет жасаған жерлерімізді ортақ жайылым қылып бер деп тапсырсақ, ол ауданның әкімшілігі, жер қатынастары, кадастры, араларда жүрген алаяқтармен бірігіп, нотаристермен бірігіп, ол жерімізді алып. Кім ол аты жөні? Мысалға мына жаңа жерді алып, мына Мамбетқұлов деген азамат, документті көрсетіп тұрмын сізге. Біз 5 мың гектар жер ұсынсақ, 800 гектар жерді қалай алып қалды ол, соны түсінбеймін. 2006 жылы біз ортақ жайылым қылып бер деп ұсынған кезімізде жаңа документтерді біздің сыртымыздан 800 гектар жерді алып қалып шешім шығарған Мұхит Әлиев деген әкім аудан әкімі болған сол кездегі әкім. Ал кейіннен белгілі болғандай Мамбетқұлов Салхан деген кісі мөрін баспаған сол ұсыныс картаға, қолын қоймаған. Не себеп? Сол жерді алып қалу себебі. Бірақ сіз одан да көріп отырсыз. Одан да көріп отырсыз. Иә. Ал қазір ауданды басқарып отырған енді бұл жерде 2015 жылы арғырағындан 2015 жылы мен кооперативке төрағы болып келгенде 2015 жылы ауданды басқарған Парманов деген мырза болатын. Парманов Бұхарбай аудан әкімі басқарған. Ол кісіге мен дәлелді қағаздарымды ұсындым, көрсеттім. Ол кісі президент аппаратына ұсынды бұны. Енді деді, сіздің жеріңізді ешкім жабамайды. Бұл жер сіздерге түптен түптен қайтады деді.
Al ol kısı köp uzamay bir 2 yıl istetti, ausıp ketti. Hazır audandı baskarıp otırgan. Hazır audandı baskarıp otkan, jakında geldi bul kısı. Onun altında parmant Hazır audandı baskarıp Telgarayıp, Telgarayıp degen mırza. Telgarayıp Төлөгөн болса керек аты. Жакында керек. Төлөгөн ауданды башкарып. Ол кісінің қазір қадамдары қандай? Сіздің сөзіңізді естідім ғой. Ол кісілер, бұл кісі естігенде, бұл келген әлі бір ай, екі ай болған жоқ. Оның алдында Омарбеков, Бауыржан деген мырза бұл мәселенің барлығын біледі. Бұл мәселемен бірнеше рет алдында болғанбыз. Енді сіздердің мәселелеріңіз заң тәртібімен қаралады. Ауданның, облыстың прокуратурасы мен тергеушілерімен заң жүзінде қаралады деп бізді шығарып салған болатын. Яғни, бұл проблемаға 6-7 жыл болды. Әкімдер ауысып жатыр, бірақ проблема шешілген емес, солай ма? Иә, өткені ол әкімдер айтады. Біз сол кездегі әкімдердің қызметіне біз жауап бере алмаймыз. Оны заң жүзінде, заңмен заң жүзінде айналысатын адамдар бар. Дейді. Енді бір соңғы сұрақ. Сіздер жаң ондаған азамат бар дедіңіз ғой, осы әкімдікке алдарып жерінен айырып тұрды. Сіздер сотқа арыздандыңыздар ма, сотқа жүгіндіңіз ба? Ал, енді бұл жерде мынандай болып тұр. Бұл жерде біз сотқа азаматтық тәртіппенен, азаматтарпен араласайық десек, ол жер мемлекеттің ке, біз жалға отырған адамдармыз. Бұл өкіп жасайған емес біз ол. Біздің пай үлесіміз болған менен ол 49 жылда жалға тұрған жерлер. 15 жылда біріншісі, 49 жылда ол жерлер мемлекеттің жері. Біз жалға алушыларымыз. Оны сотқа беретін жер инспекциясы облыстың. Одан қалса, жаңағы мынау тергеу амалдарымен дәлелденіп барып, солар арқылы сотқа берілетін нәрсе. Ұйымдасқан қылмыстық топ қағазды жасап, біздің сыртымыздан мемлекеттен оны сатып алып, негізсіз мақсаттарын 26-шы баптың 3-ші тармағы жайылым жер сатылмасын деген мақсатты астап өтіп тыңдамай жерді участка бөліп кадастрмен жер қатын участка бөліп соттық мысалға 10 гектар жеріңіз мемлекеттің бағын жайылым жер 200 мың теңгенің төңірегінде болса 10 соттығын 1000 доллардан сатқан аудан прокуратурасынан бұл облыс прокуратурасының төңірегінде болып жатқан мәселе болған сан мен облыстың прокуратурасы Әбдір мырзаға мен өте бір қарсылығым жоқ. Ол кісі Әлихан мырзаға да қарсылығым жоқ. Ол кісілер қолынан келгенше жер инспекциясына бергізді. Жер инспекциясы қорытынды алды. Орталық шеберхананың қорытындысын алдық. Сөйтіп ол кісінің айтқан тапсырмасында жер инспекциясы сіз қорытындыны тағы дополнительный 2013-тен басқа республикадан берген басқа дополнительный жаңа 2019 жылы 6 июньде тапсырма беріп, ол жер инспекциясы қорытынды алды. Заңсыз 1200 гектар кооперативтің жер кетіп қалған, мүліктер кетіп қалған деп. Қорытынды бере тұра, аудан бойынша тағы қорытынды берді. Қорытынды бере тұра, жер инспекциясының азаматтары бізге әкел, прокуратураға әкел, біз шешеміз деген мәселен оны айтқан тапсырмасын орындамай, өз беттерінше сотқа береді. Сотта Қожанов деген сөзге судья мырза бізді қатыстырмастан жер инспекцияның несіменен бізді жаңағы бар нәрсені жоқ деп ауыл әкімі Жұмабаев деген әкімі шалдарды ақсақалдар не біледі олар юрист емес қой шай ішсе сен әкім дұрыс деп айтты екен деп қол қойып берген ол жерде бар нәрсені жоқ деп сотқа ұсынған сот соны основание алып қайда біз айта тұрсақ та оның құжатымыз бар біздің деп тұрсақ та сыртымыздан шешім шығарып соларын несіне өткізіп жіберген ал кейін ана шалдар көкелер бұларың не біз апелляциялық сотқа беріп жер инспекциясын прокуратураға беріп жүріп жаңағы айқайлатып жүріп прокурор сен жер инспекциясы сенің дені сау ма мен саған қандай тапсырма бердім сен мынаған нағып бүйтіп жібердің қан ол қағаз деп жүріп айқайлатып жүріп облыстың сот кәсіпкерлік палатасы арқылы облыс соттан апелляция тәртіппен ұтып алдық ұтып алғанда қайтейік оны ананы босатпай отыр қадірменді ағайын Қалымжан Ибрагимов осы біздің ел тірегі партиясының YouTube арнасы арқылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа да өз үндеуін жасады. Ол видеоның сілтемесін қалдырамыз, ашып қарасаңыздар болады. Бүгінге осы ел тірегі партиясымен бірге болыңыздар.